Таза ауылдың темасы. Тақы! Дарияға? Не бар дарияда, кір үйге кір. Балдар шомылып қайдан бар? Кір деймін үйге. Қош деді, барып келесің ғой. Кір деймін саған. Барып кел. Шәке. Мынаның дайыны. Мына балаң дәу болады бірақ мына. Кеше мектепте сүйіп қойыпсың ғой, ә? Қош, кім айтып жатырмын, қош. Нұрдәулет айтты ғой, класстасың, көлдетіп жіберді деп жатыр. Айбе, Нұрдәулеттің өзі кеше ғана сүйді ғой, бәрін сүйді. Сол бірге сүйіпсіңдер ғой, үйге. Тәте, мына мен ракатка істеп берейін, тәте. Болмайды мынау. Ел, қыстағы жаман көлештің бәрін алып кел, жағып жібереміз баняға. Алматыға дейін жаяу бара аласың ба, 2 миллион берсе? Жоқ, ой, қап бір өзім, барамын десе, өліп қаласың бір өзің. Жоқ, жанында бір машина жүріп отырады. Қазір мына жерден ғылы-ғылы шығады, мына табаныңа жағамыз, қатты жүгіресің. 9, 10, артқа тығылшық, алдыға тығылшық, тфай-тфай. Тфай! Кушанку, купила капюшон.